Ассалаумағалейкум, қазақ елі! Мынау бүгін Наурызбай ауылының жігіт, атұстар жігіттері осы «Менің отаным, менің туым» ұранды Ақылбай ауылынан қабылдап, Баянбай ауылына жолдаймыз. Алға, Қазақстан! Мекен Алтай, Атыраудың арасы, тау бауыры, өзен көлдің жағасы. Жастайынан жеті атасын жаттаған, сақтаған, тегі мықты мен қазақтың баласы. Жау қолынан жыртылмаған жағасы, ат үстінде ғұмыр кешкен бабасы. Теуіп қалса, темір үзіп кететін, өтетін, қайсар туған мен қазақтың баласы. Жаратқан Алла панасы, бесігі байтақ даласы. Алашым деп аттанса, ешкімнің келмес шамасы. Азаттығын қазақ туы.